Сөйлердің алдында бәрімізде балармыз. Той халықтың қазынасы қазақ елі жинағанын жақсылыққа шашатын, әр қуанышты атаусыз өткізбейтін дархан халық. Дегенмен мерекені сәтті өткізуге ауа райының да тигізетін әсері мол. Мысалы, қыс мезгілінде тойды сәтті ұйымдастыра аламыз ба? Тақырыпты тарқату үшін ең алғашқы сұрақты той ұйымдастырушы мен тойдың сәні асабаға қойсақ. Қыста енді мүмкіндігінше бағаны сәл-пәл түсіріп, бағаны түсіріп, жаздағыда емес, бірақ жоғары деңгейде өткізуге болады. Қысқа қарамай, өзінің жақынынан, баласынан, немесе қызынан аямай, үлкен деңгейде өткізіп жатқан азаматтар мен азаматшалар бар. Әрине, ақшаң болса қалтаңда, талтаңда да талтаңда деген сөз бекер емес. Қалтаң көтерсе, қытымыр қыс мезгіліне де, бағаның көтерілгеніне де мән бермейсің. Алайда қуаныштың әріптесі тағы бір талантты сабан Нұржан Аташ басты айырмашылықты атап өтті. Айырмашылық бірақ нәрседе, қыста негізі көбінесе 50 жас, 60 жас, тұсаукесер той деген секілді осындай тойлар көбінесе болады. Ал жазда үйрену той, ұзату той көп. Айырмашылық осыда ғана. Қыстың күні енді көбісі қытымыр қыстың мына аязына қарап аса бір той жасауға құмартпайды. Ол рас әңгіме. Бірақ жаңағындай қыс айында туылғандар ол қыс айында туылғанда кінәлі емес қой. 50-ге 60-қа толып жатады, сол кісілер, сол ағаларымыз тойын жасап жатады, сондай кісілердің тойында жүреміз көбінесе қыс айында. Ал бағасына келетін болсақ, баға жайында 20-30% өзгеріс бар әрине. Төмен? Төмендірек. Тұтынушыға да бізге де қолайлы болатындай бағаны алып, келісіп, содан кейін солай өткізетінбіз. Тойдың думанды әрі көңілді өтуіне өз үлесін қосатын өнер иелері не дейді екен? Мен енді сол Ақтауда жүргенде де келіндердің бетін ашып жүрдім. Сол біраз жылдан бері өзім музыкант дейді ғой, тойларға тапсырыс алатынмын. Сол жылдардан бері мен тойдың, қазақтың тойының үзілгенін көрген жоқпын. Мысалға сіздің қуанышыңыз қай мезгілге тап болды, сол кезге жасай берген ода тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Расында да бала ер жетіп, қыз бой жеткен шақта әрбір ата-ана ұлын ұяға, қызын қияға қондыруы парыз. Ал той десе қу басы домалайтын қазақ халқы өзге ұлттарға қарағанда дастарханға барын қойып, қонақжайлылығын көрсетуге асығып тұрады. Оған азық-түліктің қыс мезгіліндегі аспандаған бағалары да кедергі болмаса анық. Ал той жасағанда қалай үнемдей білу қажеттілігі жайлы бағдарламамыз аясында білетін боласыздар. Тойларыңыз көп болсын, арнамыздан алыстамаңыздар. Қазына Әбдіғаппар, Роман Ван, арнайы жаңа күн үшін.